Жалты деді бір мөт тайып беріп Жалынамын жанымда жайып көріп Қаным сыймай барада арнасына Қосылғандай лиге жайық келіп Жарығым ай Туман торлап жүзіңе қалғаным ай Деушеді ғой жалғыздың жары құдай Неге таси береді қаным модай Жарығым ай Қосылғанда екі өзен тасығанда Талқармаймын жағаға асыламда Шыңыраудан шыға алмай шыдам кеті Тағдырым ашынымен басұранба Жарығым ай Туман торлап жүзіңе қалғаным ай Кеушеді қой жалғыздың жары құдай Неге таси береді қаным бұдай Жарығым ай Қорқып тұрам орнымнан қорқып жатып Толқын кетіп барады толқындады Бәрі келіп тоғысап жүрегімнің Жағалауын тебеді солқылдады Оу-оу-оу жарығым ай Туман торлап жүзіңе қалғаным ай Кеушеді қой жалғыздың жары құдай Неге таси береді қаным бұдай жарығым ай Туман торлар жүзіңе қалғаным ай Деушеді ғой жалғыздың жары құдай Неге таси береді қаным модай Жарығым ай Туман торлар жүзіңе қалғаным ай Кеушеді ғой жалғыздың жары құдай Неге таси береді қаным бұдай жарығым Армыз қымбатты көрермен, жұманың кешінде 17:40-та өздеріңізбен әдеттегідей бестің шайында қайта қауышқаныңызға қуаныштымыз. Студияда мен Мира Исатай, сонымен қатар шығармашылық және техникалық топ мүшелері. Бүгінгі біздің кейіпкерлеріміз, енді аңыз адамдар десем артық айтпаған боларым. Қош келдіңіздер, бірден таныстыра кетейін, елімізге белгілі Қарагөз ансамблінің мүшелері, әншілері және де өзіміздің Ақтөбелік Балауса ансамблінің жетекшісі. Біздің студиямызда бүгін аңыз адамдар, Неке Рахым ағайымыз бар, бірден таныстыра кетейін. Болат Есмұханов, Қарагөз вокалды инструменталды ансамблінің негізін қалаушылардың бірі, композиторлар одағының мүшесі, әнші, сазгер, жалпы сегіз қырлы, бір сырлы.
елімізге танымал жандардың бірі және де бұл кісінің жан-жары, жұбайы Мара Есмұханова, дәл осы Қарагөз вокалды инструменталды ансамблінің әншісі. Одан кейін бірден Максим ағамызды таныстырып кеткенді жөн көріп отырмын. Максим Менкешев Ақтөбедегі ең алғашқы вокалды инструменталды ансамблдің жетекшісі және Рахым Қарабалиев ағамыз бұл жандардың тілекшісі деуге болатын шығар сізді, иә? Қоғамдық продюсер деп те атап жатады. Ең жанашыр жандардың бірі бұл жандардың. Енді қымбатты көрермен, өздеріңізге біздің тікелей эфирде екеніңізді еске сала кетейік. Байланыс номері 22-11-55. Өздеріңіздің сауалдарыңызды, жылы лебіздеріңізді, тілектеріңізді эфирге хабарласып білдірсеңіздер болады. Одан бөлек WhatsApp желісі арқылы да өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдауға болады және Instagram парақшадан да тікелей эфирдеміз. Ағайларымызды, апайларымызды танып отырған болсаңыздар, жастық шақты еске алып, осы әндерді тікелей эфирге хабарласып орындауға да үлкен мүмкіндік бар, сондықтан қоңырауларыңызды күтеміз. Қош келдіңіздер дейміз Ақтөбе өңіріне. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өздеріңізбен шынында айтсам, қауышып отырғаныма қуаныштымын. Бұл да бір тарихи сәт. Біз үшін, әсіресе жас ұрпақ үшін. Өздеріңізбен жалпы ансамбль туралы сұхбатты бастамас бұрын бестің шайының дәстүрлі сұрағын қойғым келіп отыр. Үйде бестің шайын ішесіздер ме? Уақыттарыңыз болады ма? Әрине. Қалай болады? Әр елдің салты басқа дейміз ғой. Бір жерде енді көрші үйге барып ішу әдетке айналған, бір жерде туған туыспен бірге, бір жерде шай отбасының басында деген сияқты. Мен енді әйел адамдар шайға өте жақын адамдарымыз ғой енді. Қазіргі заманда әлгі көрші қолаңға кіріп жүру деген жоқ. Негізі өзіміз отағасы екеміз, бесінші шайын үйімізде сол жаңағы екіндінің ортасы мен бесінің ортасында шайымызды қойып, жақсылап отырып шай ішіп аламыз. Жақсы. Рахым аға, Максим аға, сіздер де қалай? Сіздерде де осы Ақтөбеде қандай болса, біздің елде де сондай. Сол негізгі тамақтың өзі сол жаңағы бесінде болады ғой деді. Кешкі тамақты соңғы кездерде көбірек ішетін сияқты, өскенде жаңағы желілерде айтады, тамақты кешке аз ішіңіздер деп. Сонымен бесінің шайында тамақты көбірек ішіп қоямыз. Тамаша. Мен сапалы шай ішіп отырсам, особенно Ташкенттен шығатын шайлар бар. Мақабат шай дейді. Екі шай ығысы бардың, соны өте жақсы көрем. Ақ көшіп, жақсы. Бесінің уақытында әйтеуір ішесіз ғой? Әбізетін. Сіздер келеді деп, арнайы ойылдың тарысымен шай дем деп қойдым, шайдан алып отырып, шай ішіп отырып, сұхбаттасып, әдемі сұхбат жүргізейік. Енді ең бірінші осы Қарагөз вокалды инструменталды ансамблінің тарихымен таныса кетсек, бірі білсе, бірі білмес, әсіресе біз секілді енді жастар көбі біле қоймас, иә. Дос Мұқасан ансамблінен кейін құрылған 70-ші жылдардың басында осы Қарагөз ансамблі 70-ші жылдардың басында құрылғанымен бір ресми түрде 72-ші жылы деп белгіленеді, иә. Өйткені 2022 жылы, қателеспесем, 50 жылдықтарыңыз атап өттіңізді. 24-ші жылы міне алдағы облыс болып құрылғанда. Жезқазған облысы болып құрылғанда 74-ші жылы құрылғанда кәсіби филармонияда жаңа Қаракөз барды. Оған дейін 68 жылдан бері осылар еңбек еткен. Айта кету керек, қымбатты көрермен, Дос Мұқасан ансамблінен кейін Жезқазған қаласында ең алғаш болып құрылған осы Қаракөз ансамблі болса, Ақтөбе қаласында Балауса ансамблі 73-те. Сол кезде жастар арасында біраз әндеріңіз танымал болған екен. Сол шаққа қайта оралайықшы, қалай пайда болды? Жезқазғанда сол 68 жылдары ресторандарда ойнап жүрдік. Біз алғашқы жиналғанда әр жерінде ылғи талантты жігіттер жиналды. Жақсы келді, сейіліп, Қойшығар Амралин, Түсіпбеков әбу деген Ритмаш, бас гитарист. Жақсы келді, сейіліп тосып алдық. Композитор. Ол менен екі жас кіші екен. Мен 47 болды, 49 болды. Солай бастап, біраз әндер жазылды. Солай филармонияға дейін жеттік. 75 жылда, 74-те істеп отырдық. Сендер келдіңдер, содан кейін шықтық түгел. Бүкіл ол уақытта Советтің уақыты ғой. Бүкіл жерден газетпен профессиональный музыкант жинады, турбашшытар,
соларны койдук. Жакшы болду концерттерибиз. Алгачкы курамда кимдер болду? Одан кийин экинчи курам жасакталганы бар дейди. Алгачкы курамда жана айтып кеткен Койш Карамралин, Түспөк бул солистимиз Салимжан Сейлип бул. Мен өзүм жакшы келди. Солай болду алгачкысында ең алгачкы. Одан кийин ул жигиттер Филармония составтарын Алматыдан бүтүргөн студент бүтүргөн кыз жигиттер келди. Солар бирге эстедик барбыз. Экинчи карам кай убакта 1-2 жылдан кийин беле бир аз убакыттан кийин жасакталды ма? 75-нчи жылы, бул кисилер 74-нчи жылы жаңа айттым го, облыс болуп курулуп, филармонияга кәсиби артисттер болуп барган экен. Содан кийин 75-нчи жылы 18 республикалык цирк студиясын бүтүргөн артисттер биз осы кара көздүн курамына келип кирдик филармонияга. Сонымен биз неше жыл Жезгийек ансамблі енді жаңадан ашылғаннан кейін филармонияға қайтадан жаңағы басқа ансамбльді. Сол кезде жаңағы композитор ақын Кәкімбек Салқы ағамыз үшінші қатысушы болатын. Сол кісінің жаңа біздің ортамыздағы сазгер Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Зағип елдің бәрі жақсы таниды деп ойлаймын, жақсы келді сыйылып Жезгийек деген ән шықты осы тұста. Содан жаңа Кәкімбек ағамыз айтты, осы ансамблінің атын Жезгийек қойсақ қалай болады деп. Біз сөйтіп гастрольдік сапарларға Жезгийек болып шығып кеттік, бірақ қара көздің қатысуымен деген ғана жазу болды. Сөйтіп біз біраз жылдар жұмыс істедік, бертін келе енді Жезгийек болып қара көз ақырын қалып қойды қара көз ансамблі. Сонымен бірнеше жылдан кейін барып тек қана Қара көз ансамблі 95-ші жылы ғана екінші состав пен сосынғылары әрі қарай жалғасты енді. Бірақ ең соңғы 20-ші жылға дейін еңбек етті Қара көз ансамблі өз несін атын жойған жоқ. Халқына бәріне жаңағы осы өнерімен жаңа жалғастырып жатты. Сол кездегі репертуарларыңыздағы әндерге тоқталайықшы. Көпшілігін енді біз интернет беттерінен қарап отырсам, ағамыз да, ағамыздың марқұм бауыры Ахмедияр ағамыз да біраз танымал әндердің авторы екені. Қазіргі жастар үшін мәніне келгенде, бұл әнді басқа заманауи танымал топтардың орындауында естігеннен кейін авторларына біле бермеуі мүмкін. Соған өздеріңіз тоқталып кетсеңіздер, иә? Алғашқы әндерім Қара көздің уақытында жазылған алғашқы әндер. Махаббат мұңы, оянған махаббат, сезгідан емессің, сағыныш менің әндерім болды. Тұманбай Молдаға деп сөзін жазылған ең алғашқы әндер. Сосын кейін кезде Мұқағали Мақатайдың сөзін жаздым кейбір әндерді. Ақымда әнім қайтыс болған өзімнің 53 жылы болды. Ол да біраз әндер жазды. Тамшылар, сосын Бір тамшы жас, тамшыларға байланысты, иә. Оның әндері өте көп, 100-ден артық. Отан деген сол батыр әндері. Сол әндерді жақсы келдің әндері. Халыққа енді жаңағы Қара көздің негізгі сазгерлері, композитор жаңағы жақсы келді мен Болаттың әндері орындалып жатты. Сол әндердің ішінде жақсы келді Сейіліптің Неге солай әнін халық өте сондай жылы қабылдады. Кездесу әні. Ана туралы баллада, жаңағы Жезгийегі бар, көптеген әндері сол осы күнге дейін әлі халықтың құлағында деп ойлаймыз. Иә, кешегіде осы интернет беттерінен арнайы Қара көз ансамблінің репертуарындағы әндерді қарағанымда менің өзім таң қалдым, шыны керек. Өйткені бала күнімізде естіп өскен әндер, ол кезде енді бір теледидардың да көп үйде жоқ кезі ғой. Жоқ кезі, иә. Магнитофоннан, кассетадан түрлі естіген әндер, бұл деген бір сондай керемет ел аузында жүрген ән ғой, сондай бір аңыз адамдар екен ғой деген ой келді. Және мен сияқты жастар да аз емес, сондықтан дәл осындай әндеріңізді қазіргі таңда енді көбіне бізде архивте дейміз ғой, бұрынғы концерттерде ғана қалған екен, ал қазіргі таңда осы эстрадалық әнге бейімдеп, бір арнайы өңдеп жазылған нұсқалар бар ма? Әрине бар. Қазір көп топтар орындап жүр ғой, мысалы кімнің Ахмедияның тамшылары әнін,
Абыка орындады. Бертін анау жасайынша Қайратта орындады болат бүкеннің сағыныш деген әнін. Сен мені түсінбедің. Сен мені түсінбедің деген әні. Каспи тобы Жарғымайды орындап жүр. Аламан тобы Махаббат мұңын орындап жүр. Сондай топтар көбінесе орындайтын. А, жаңа Музарт нені Есіл ағады деген әнді орындап жүр. Негізі топтардың бәрі орындап жүр осы әндерді. Жаңа өзіңіз айтқандай заманауи қылып өте жолда ғана иә мынау кавер шоу өтті ғой хабардан кімнің Мейрамбек Беспаевтың сонда Жарығыма әні бірінші орында орынға ие болды өздеріңіз мына көрермен жұртшылық тамашалаған шығар деп ойлаймыз иә Жарығыма әні көптің көңілінен де жүрегінен де орын алған ән ғой оны енді Лұқпан жолдасып ең алғашқы Каспи тобымен орындап халыққа кеңінен таралып кетті Жарығымайды мына Мұрат жаңағы әкімнің жақсы келісетіні қайтыс болуына байланысты досына арнап жазған мен как раз көкшетауға көшіп кеткенмін 96 жылы жақсы келдім мен кеткеннен кейін қайтыс болыпты мен оны маған 8 айдан кейін звондады мен білмеймін маған ешкім айтқан жоқ сонда отырып үйде түнгі сағат 3-4 кезінде оянып кетемін де ұйықтай алмаймын тұрамын да отырамын мұқағалидің кітаптарын ашып сол Жарығымай деген сөзді тауып алдым көрдіңіз ба қайта қайта оқимын келіп тұр екен сол солай пайдабір айдай еттім шықты тамаша бұл да бір сағыныштан туындаған әңгіме бірге жүрдік қой екен ол көрмейді ғой қолтықтап алып келемін ресторанға алып кетемін кешке жақын бірге түндейміз апасының үйіне барып біздің үйге әндер бұрқыратып жазылып жатыр әндер жазып жатамыз біз ғана талай тыңдадық қой жүрген иә иә свидетель міне осы кісі куәгер орысша кетіп қалыпсыз талай хит әндердің пайда болуына куәгер болған екенсіз ғой рахым аға иә иә мүмкін сіз де бір естеліктермен бөлісе отырарсыз енді мен айтсам жаңағы осы болатты нені мен болаттан бұрын мен досыма қасамен таныстым 65-66 жылы алматыға оққа түскенде мен казгуде олар политехте болды мен әсіресе Шәріп Омаровпен дос болдым өйткені ол жақ политехнический футбол командасы капитан командасы мен казудың кейін депутат болған кездестік бірақ енді ары қарай біздің жолымыз неткен жоқ енді болат пен мен 70 жылы қарағанды жаққа мен қайын жұртым болды да содан қорабай есеновтің әндерін жақыжаған сосын мына болаттың нетіп 76 жылдан бастап жолдас болып кеттік осы күнге жолдаспыз иә енді жаңағы мына айтарым дегенім дос мұқасан ол алматыда центр қалада осының бүкіл бәрі жағдай бар шетелге барып жүрді венгрия а болат бұл ауылдан шыққан қарсақпайдан шыққан қазақтың қара баласы ауылдың несі ана жезқазған деген провинциальный қала сонымен бұлардың салыстырған кезде тетелес деп айтамын мен былай ат қоймай ақ бірақ сол тетелес коллектив болып шықты деп мен айта аламын тамаша сол кездердің куәгері де өзіңіз енді қаракөз ансамблінің жалпы тарихына оның құрамы жайлы айтып жатырмыз иә біздің ақтөбеден шыққан ең алғашқы вия туралы айтайықшы енді Максим аға өзіңіз әрі жетекшісісіз сіздер де осы бір жыл бұрын қателеспесем 50 жылдықтарыңызды тойладыңыздар иә осы биыл бұл енді шын мәнісінде осы қаракөз ансамблінің 50 жылдығын өткізіп жатыр деген уақытты сонымен оны білмейді екенмін сосын соны енді кім рақым айтты маған бірінші сосын екінші жан жақта қазір енді мына желілер көп қой желілерде жан жаққа тарап кеткен екен балауса ансамблінің мүшелері солар маған ватсап ашып шыға бастады ғой ағай осындай да осындай біз кезінде сондай сон бүтін барлық жерлерді араладық нетті өзіміздің облысымызда енді мысалы неге 50 жыл жасап жатыр 72 жылдың есебінен біз 73-те құрылдық неге біз 50 жылда жасамаймыз сонымен облыстық мәдениет басқармасына барып олар сіздер қайда болдыңыздар олар өздері білмейді біздің қайда болғанымызды сонымен біз қалалық партия комитеті сол кезде жаңағы сіздер де айтып отырсыздар мына жаңағы кімге байланысты бұнда кім Сара Ақтанова дейтін үшінші секретарь болды қалалық партия комитетінің сол кісі енді ол кісіге идеяны кім бергенін білмеймін сіздер не болған уақытта да қалай болғанда да біздің пайда болуымызға сіздердің жаңағы яғни бұл
Batı Söğüründe biz bu gözde biz bilmeyimiz. Biz birinci ensemble ekimiz. Viya ensemble. Yeah. Sonra sıralık biz Oral'da var mı, Atrav'da var mı, osında jok hiç yerde biz neden. Al bizge jañağı negizge ideyeni tastağan men sol jılı bitirip kelip jatırım, institut bitirip kelip jatırım. Bunda jañağı Şülgayda ki ne änşimiz boldı. Sol kisi menin kız sağınışı, alğaş sezim bitin änderimde orındaydı eken. Sosun men sol sonmen ne bironda kompozitor bolup kettim. Sosun jas ne de sağan birimiz et boldı. Men ar jağımda qolumdan kelemi kelmeyimi onu men bilmeyim. Al jañağıda partiya tapsırdı. Kulpras medeniyet ağartu ilişkisinin direktörünü çağırıp aldı da sizlerden ansambl aşu kerek. Sonmen ansambl aşıldı 1973 jılı. Енді бастаған уақытта жаңа мен Болатпен сөйлесіп жатырмыз ғой. Аппаратура қандай болды? Бізде де аппаратура дейтін кәдімгі ең кәдімгі тоника 10, электрон 20, электрон 20. Сөйтіп жаңа енді келіп жаңа соңынан жаңағы реген 30-ды реген 30 деген келген уақытта прям біз бір кәдімгі ансамбль сияқты болып сезіндік. Алғашқы нелеріміздің бәрі Совет үкіметінің гитарлары. Al sütük geldi sonra ki yine jaksara bastadı o yüzden neden? Bırak ende bizde onda jangga sizler de gidi jangga videoşi ne nelerde müzikantlar jine badalgan yok biz. Bizge aitte sizler vosu dengeydi vosu çilişi jandan o sadece salıvlarınız gerek dedi. Yine bırak sol gözde yine diğer men sol birinci sastap sol ikinci sastap birinci sastap şeyde bizim özümüzün uçuşu da bul sol ikinci sastap сол кеше 50 жас жасаған уақытта 50-де сол сол тойғада солар келді. Солардың күшімен жаңа жасадық мысалы. Сондай енді біздің ерекшелігіміз енді 2 жыл сайын өзгеріп отырады. Бұл шебіне жаңа оқу несіне байланысты ғой. Енді бұның бір артықшылығы деп айтайық, сіздер де білесіздер. Неден сол кезде dünyada kança sen kerimet enşi bol. Men avul avdan turalı öyle oturum. Yani ben kalanın gözünde mümkünsüzlükler oldu. Hmm. Sonra kanda enşi bulsan da Dombra men kostaydı, nemisi baya men kostaydı. Boldu. Yendi gelip olup, menin jağa tülüktörüm, bir 2 yıl sayı, 3 yıl sayı ne de özgürüp oturamız. Sonra bütün avdanlarda jaylar tığında olsan, uja ansambl kurula bastağı, bir ansambl. Yine sonu menin nege dengeyde enşilerin şığı, бұл үлкен жетістік. Қазір енді ол сондай уақыттың болғандығын білеме, білмейме, қазір білмеймін. Ол соның өзіндік сол жаңа ерекшелігі және соның бір сапасы, мақсаты деп ойлаймын деген. Демек, балауса ансамблі біздің Ақтөбеде, тіпті Батыс өңіріне деуге болады, кейін ансамбльдердің құрылуына себепкер болған. Иә, иә. Барлық жерде қазір енді мысалы үшін кешегі ненің кезінде мына Ақтөбеде Ақтөбе жерде енді өте көп қой оның нелері шәкірттеріміз. Сосын Маңғыстау өңірінде әлі күнге дейін ансамбль ұстап отыр. Ана Мұра деген жігітіміз. Сосын мына Қостанай сол кезде кімдер келіп оқыды? Енді олар өзінің еліне барады ғой. Сосын Орал төңірегінде біздің мәдени ағарту училищеміз республикалық деп аталды сол кезде. Сонымен қазір енді жаңағы кеше 50 жылдықта келіп енді жинасақ сен кім қайда десем жаңа уже 5-6 облысқа тарап кеткен бәрі 70-ден асқан бірақ сол соған қарамай сол жаңағы соған негізгі не болған бірден бір ұйтқы болған сіздер жаңағы сосын рахым жасап жатыр деп ойбай онда біз де жасаймыз әйда жан жаққа деп сөйтіп 26 майда мында қалалық мәдениет үйінде үлкен концерт бердік. Ал сол кезде мысалы жаңағы бұл 70-75-терде мысалы қыздар өмірге келсе бәрін деп айтпай ақ қояйын. Уже балауса деген ат тарады қыздардың арасында. Танымал бола бастады, иә. Сосын оны балауса дейтін біз балаусаны жасап есімізге етіп ойнап жүрсек, бір күні айтады, ағай деп сөйтеді. Ана Түркістанда деп сөйтеді. Не болды? Түркістаннан да гип гип пластинка деген шықты. Сонымен балаусаны сатып алды деп. Олар ақша жасап отыр. Иә, ақша жасап отыр деп сөйледі. Иә, иә. Сондай уақыттар болды. Енді жаңа жаз біз қандай енді осы қаланың ішінде қандай мероприятие бар, қандай соның барлығына енді
o kезде эң үлкен нэсе партиянын конференцияга, партия конференциясы. Оган жаңа 3 номер биз берилет негизи. Жаңа эстрадага көп убакыт берилмейт негизи. Жаңа көбүнө народный жаңа ансамбльдер нелерин айтат. Ал сол сенде телевидение өзүнүн өзү жаңа ошол жерде кәдимги болсо алгачкы телевидениянын өзүнүн негизги биз ошол жердин негизги конагыбыз болсо актыр нэсинин. Ие. Жолдоштар бар казыр өмүрдөн өтүп кетти деди. Ал энди сосын той өзүнө өз алдына жаңагы энди айта берсең энди сосын жаз кезинде энди биз энди жаңа каникул кошомуз керек. Жок. Облыстык жаңагы комсомол комитети чакырып алат. Манда келдиңдер. Так энди кеше сендер Оюн ауданында болдуңдар го. Ие. Энди Байгаин ауданына барасыңдар. Осындай автобус бар, мындай жагдай бар. Гастрольдік сапар. Ол жерге қайта барасыз. Сол жаңа егін орағында жаңағы нелер механизаторлар бар. Сол механизаторлардың басында қоямыз. Сосын жаңағы не жастар бригадасы бар. Жаңағы қойшылардың жастар бригадасы. Олар да жаңа құрылып жатырған уақыттар солардың несінде боламыз. Сөйтіп әйтеуір жаз кезінде де болса да, сосын бұлай менің өзімде де жаңағы біз енді біздің ерекшелігіміз сіздерден енді біз жаңағы училищенің құрамында жаңа жастарға жаңа ансамбльдің құралуына жағдай жасадық. Екі жыл, үш жыл, енді кешегі 91-92 жылдары өте жоқ 94-тен басталды ғой. Қиыншылық заман басталған уақытта сол кезінде жаңа студенттеріміз айтады, қазір енді нелер айтады. Ағай, осы жұрттың бәрі сол Қытайдың дорбасын арқалап жан жаққа кеткен уақытта біз әлі сол тойдумадан әлі кетпейді. Сол біз әлі ансамбліңізбен сонымен тамақ жасадық деп сөйлейді, тамақ еттік деп сөйлейді. Сол енді кешегі осы жаздағы 50 жылдықтың несін өткізгенімізге қарағанда біздің ансамбльдің яғни 70-ке келсе де әйтеуір жан жақта барлық жерде сол балауса деген неге сол құрам менен сол концертке мақтап келді бәрі. Жақсы, енді Максим аға дәл осы 50 жылдықта болған концерттен үзінді қарап жіберейік, иә? Біздің көрермендеріміздің де есіне жастық шақтарын сүрейік дейікші. Бұл да айта ғой өзі. Мен де қуамын. Мен сол 71 жылы қазу бұтық берген Ақтөбемін шығанда, менің үйім көз паспетке жақын болды. Мақсынды, ағық жігіт, мұғалім, ортақ таныстағы болды. Сосын мен жалпы мен жағдай спортпен асқан менде, жағдай мұна музыканы, сонда жақсы етем. Өнерге жақын. Содан бұл енді сол істеп атты, естеру, конечно, қараймыз. Бұдан жаңа айтқан сөзі, Бұлаттарда мысалы профессиональный бір адамдар болатын болса, бұнда команда келеді, жаңа оқушылар кетеді, қайтадан сазап айтату керек. 20 жыл жұмыс істеген деген 30 жылда тоқтатып, сосын мен қайтадан жолысқаным, бұл менің жерлестерім Голливудта өлең жасайды. Сонда сол компаниядан шығып, содан қайтадан кездестік. Сосын бұл 75 жасқа толғанын жасады, 22 жылы. Творчестве планы тоже все отканы. Сосын мына 50 жылдығына байланысты сол бірге ақылдасып, алай есеміз, қалай есеміз, ана жаққа, мына жаққа, атырау қойсыз, сосын әйтеуір соның осы күнгейін сол етіп қазір араласып, сондай одан сайын жақын болып, мына екі азаматты мен таныстырып отырмын. Құрдастарым деп аласыз. Құрдастарымыз, иә. Мына Болатты мынаға 20 жылы туған інісі мен осыны талай концертке алып бардым, келіп жатты. Ініміз сол қайтыс болып, соған бұларды енді оларда ауырды, келе алмады. Сол қазақ кесі бар, көңіл шай деген. Соған соның келу себебі, осы мен сол жолықтық, бүгін шай ішіп отырмыз. Сізге көп-көп алғыс білдіреміз, рахмаға, осындай себепкерлік жасап жатқаныңызға. Енді, былайша айтқанда, сіздерді өнер табыстырып, бауыр етті, иә?
Енді біздің тікелей эфирде екенімізді ұмытпаңыздар, қымбат көрермен. Бізге тікелей эфирден Instagram парақшамыздан және WhatsApp парақшамыздан да сұрақтар келіп жатыр. Рұқсат болса, көрермендердің сұрақтарын қояйын сіздерге. Болат ағаға келген сұрақ. Болат аға тағы да әндер шығара ма? Жазылып жатқан хит әндер бар ма дейді? Бар, бар. Біраз әндер бар, жақсы-жақсы. Жазбатым заманды қоса шығарамыз. Үйде өзінің студиясы бар. Сахнадан кеткен мен өнер енді сазгер болғандықтан тоқтамайды ғой. Бұл кісі түннің ортасында жанынан табылмайтын кезде табылады жиі-жиі. Әдетте айтады ғой, шабыт келген кезде көбіне жұбайлары көп көріспей кететін сәттер болады дейді. Сіздерде бұл процесс қалай өтеді? Шабыт сол 3-те 4-те түнгі. Сол уақытта жақсы болады. Тып-тыныш уақытта. Сол уақытта ақырын түсіп кетем басын. Біз 3 этажды өзіміз. Асына түсіп кетем, сонда... Сізді ешкім мазаламау керек? Ешкім мазаламайды осы. Еңдігі ереген шығар. Отырып жазам әндерді. Ақындармен байланысым бар, жақсы ақындармен. Сөздерін сұраймын, маған мақсы сөздері керек деп. Қазіргі ақындардан өзіңізге кім жақынырақ? Алмас Темірбай деген азамат қазіргі... Поэзиясы да өте танымал жастар арасында, иә? Ерболат Баятұлы деген Көкшетауда жақсы ақын бар. Сосын Астанада Ерғожа Төлепбердиев деген ақын бар. Сол кісілермен тығыз байланыста, сол кісілердің сөзіне, сосын көп әндеріне бұрын Тұманбай Молдағалиевқа жазсақ, қазіргі күні Мұқағали Мақатаевтың сөзіне көп әндері бар. Жалпы Қарагөз ансамблі құрыла бастаған уақытта Тұманбай Молдағалиевпен және Аманжол ағайымыздың сөздеріне көп жазылған екен. Аманжол Шамкеновтің. Біз алғашқыда сол өткені біздің ансамблдің солисі Сәмжан Сейіл. Осы Германияға демалуға барған екен. Сөйтсе Аманжол Шамкеновті Германияға барыпты. Екеуісі жүріп танысыпты. Бұл Сәмжан Сейіл слесар тұғын. Слесар емес, токыр. Содан екеу танысып, сол жүріп танысып, өлеңдерін беріп, содан танысып бітті. Содан ансамблы қақ бәрді сөздерін, содан дән жаза бастады. Жаңа өздеріңіз айтып отырған ақындардың сөздері сол Тұманбай ағамыздың, Аманжол ағамыздың сөздеріне келеді ме? Көбіне сазгерлерге кейде бір сөздерде жаға бермейді ғой. Ақындарға көңіліңіз толады ғой. Білем, мен оны түсінем. Оларға, мысалы, жаңа Көкшетау ақындары былай дейді. Сөздің буындары қанша қалай болу керек өзім айтып жіберем. Припевін буыным. Мен сөз өзімде жазамын сөз. Мен ақын емеспін, алладай мықты. Бірақ жобала осылай деп, смыслы осылай деп жіберем, солар жазып жібереді буындарын. Буынды бөлек қазіргі өлеңдердің стилі де бөлек қазіргі жастар. Оны түсінемін. Жақсы. Старайсыз, солар пешір. Соған сәйкес, әнді де сәйкестендіруге тырысасыз. Да, да. Өйткені кейін жастар қалдырамыз керек. Әрине. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап жіберейік. Алло, қайырлы кеш, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Қайырлы кеш, есіміңіз, қай өңірден хабарласып отырмыз? Есімім Ғалия. Саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай, Ғалия ханым? Шүкір, шүкір. Қуанып отырсыз ба біздің ағапаларымызды көріп? Мен мынау жақсы, жақсы. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз, біздің дауысымыз сізге жақсырақ естіледі, және сіздіңді дауысыңыз бізге жақсырақ естіледі. Мен 74-ші жылы Мәдени ағарғыз ешкені түсіп, сол 74-ші жылы мен Мәдени ағарғыз ешкені түскенде, осы балауса ансамбліне мүшіп олып қабылдандым. Мақсым ағайға, жақсы-жақсы біздер осы кісідер өнерді үйренді. Мінекей, біздер бір группада 4 студент болып қатыстық, оралдық, Гүлбаршын, Атыраулық Қандия, Мұрзабек, бірталай балдарымыз қазір дүниеден өтіп кетті. Міне 50 жылдық кездесуде бірге болдық. Өте өз мәресінде өтті. Ағайға тілейтінім денсаулық. Осы іштараны жүргізбатқан сіздерге де өте денсаулық, жыл жаңа жыл құтты болсын деп ағайымызды көріп мәз болып отырмыз. Ағай, енді деніңізге саулық тілейміз. Рахмет.
Көп-көп рахмет. Уақытыңызды бөліп арнайылап хабарласқаныңызға, сіздің де деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілейміз. Әр дайым біздің хабарымызды жібермей көріп отырғаныңызға алғыс білдіреміз. Енді танып отырмыз ғой, Масым аға. Ғалия ханым бізге WhatsApp желісіне де жазған екен, шамасы қатты қуанған болса керек сіздерді көргеніне. Денсаулық тілеймін және осы іс-шара өткізіп жатқан сіздерге де рахмет деп өзінің тілегін білдірген екен. Жаңағы ақындарға байланысты бір айтатын бір сөз кішкентай. Ақындар өзіңнің ойлаған ойыңды толық жеткізейін дегенде сол әннің өлеңнің сөзін таба алмайсың. Кейде мысалы әрі композитор, әрі ақын болатын адамдар бар. Оларға мен өте сондай ой қандай тамаша деп ойлайсың. Екі нәрсе, бір нәрсе. Енді бұрынғы ақындарымыздан мен аты жөндерін айтпай ақ қояйын. Енді 11 бүгінде көбірек кәдімгі барлық ойын жақсы жеткізеді де, қайырма келеді де, ол келіп қысқа басқа бір буынға білген уақытта олар жорғасына жаңылады да қалады. Сондай уақытта келіп, ойбай, ол былай болу керек, мынадан былай, өзің ақын болып кетесің енді. Қазіргі уақытта мысалы біз жастарға жаңағы жастардың несі өте нашар деп жатамыз, бірақ соңғы кездерде бір жастардың жаңа толқыны өсіп келе жатыр. Солардың бір ой өрістері нелері өте жақсы. Сондықтан біз әлде де болса, ұшым ақынның сөзі қандай сенің көңіліңнен жақсы шықса, ол кезде ән өзінен өзі шығады деп мен ойлаймын. Ақын туралы айтсақ, мен жатақханада Алматыда жүргенде Шөмісбай Сариппен жақсы жолдас болдық. Осы жерде талай кездестік, Алматыда талай кездестік. Менің түсінігім, мен енді ақын емеспін, түсінік бар. Жаңағы бір ауыз сөзбен философский кең затты айтқан, ажан ойланатын зат ол мағыналы. Мысалы Высоцкийдің өлеңдері сияқты тоже болады мысалы. Сондай кімнің данышпандығы мынау жаңағы Шөмішбайдың яғни аққуарман я қарғымай деген сөздер қандай? Сөздің өзі. Оның өзі енді талант қой, сондай табиғаттан берілетін аладан келген дарын, иә? Сіздерді жалпы көрермендеріміз көргеніне қуанышты деп білеміз, себебі бізге сұрақтар толассыз келуде. Тағы да келген бір сұрақты оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме, Ақтөбе ұжымы? Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш. Аңыз адамдарды көріп қуанып отырмыз. Бір сұрағым бар еді аға апаларға, дейді. Қарагөз ансамблі неге Дос Мұқасан секілді өміршең болмады, дейді. Бір сөзімді айтып кеттім ғой. Біз Жезқазған өңірінде тұрдық. Ол өте алыс басқа қаладан. Ол жақ қаладан бұрын бір жол болады, рельс. Пойыз кешке дейін тұрады да, кешке қайтадан кетеді. Әрі жол жоқ. Солай тұрды ол уақытта. Ондай жерде адамдармен келісу, музыка жету қиын ғой. Ол уақытта техника мынандай емес. Сондықтан Досым Пазандікі енді өмірші болған себебі оларда Алматының орталығында тұрды. Бәрі көмектеседі. Мүмкіндік көп болды. Мүмкіндік көп болды. Оларды пароходпен Америкаға жіберді. Мысалы мен Астананың 10 жылдығында Ермектер көп ағамыз болды. Бибігүл Төлеген бәріміз ұсып айттық. Досым Хасан да бірге болды. Ялла группасы болды. Бәріміз бірге ұсып айттық. Сонда көрдім. Досым Хасанды жүрген жігіттер Бақытжан деген. Сол ғана кітабын батар етеді, өте мықты жігіт екен. Досым Хасан Америкада болған. Қазір ортамызда жоқ. Ортамызда жоқ, қайсы болып кетті. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, қоңырау қабылдап жіберейік. Алло. Алло, қайырлы кеш. Алло, менде барым. Тыңдап отырмыз. Есіміңіз? Менде айта берейін бе? Айта беріңіз, айта беріңіз. Біз сізді естіп отырмыз. Айналайын. Қайырлы кеш, айналайын. Мына бастапатқан бастамаларың сұхбатқа келіп отырған інілеріме амандық тілеймін. Жаңа жыл келіп құтты болсын. Осын жүргізіп бәрін басқарып отқан сендерге де рахмет. Мына сұхбатқа келіп отқан інілерімнің атын да білмеймін. Білмесем де рахметімді айтып риза болайын, риза қылайын деп соларға тілек деп 84-те дәрежемін.
Kuntau Ауданынан. Ал жумыстарыңа сәттілік тілеймін, абыройлы оттарың бас аман бол, жаңа жыл құтты болсын, ел аман жұрт тыныш болсын. Әумин, дәреже, көп-көп рахмет тілегіңізге. Мен жаңағы нәрсеге байланысты Айта де жаңа осы әңгімеге байланысты енді балауса неге тоқтап қалды дейтін әңгіме де болуы мүмкін жалпы негізі. Иә, сол сұрақты мен де сізден сұрағым келіп отырған. Иә, иә, иә. Себебі біздер біріншіден жаңағы Совет үкіметі құлағаннан кейін біздің білмеймін қандай себеппен болғанын білмеймін. Біздің училищеміз, мәдени ағарту училищеміз тоқтады өмірі. Содан кейін енді балауса ансамбльде тоқтады. Мен одан кейін педагогика институтқа жұмысқа кеттім, оқытушы болып. Ол жерде ол жаңа бәрі қолдаушыға байланысты мысалы. Сол жерде қолдап, егер сіз осындай осындай сөз мына жерде сол балаусаны ары қарай жалғастырыңыз десе, я болмаса сол қалалық мәдениет орталықтарынан сондай нәрсені мына 20 жылдығын өткіздіңіздер ғой, осыдан ары қарай жасаңыздар десе, мен соған ары қарай жасауыма мүмкіншілік бар еді. Себебі составтың өзгеріп отырғаны маған не емес, себебі бізде де өзгеріп отырады ғой, бізде неден. Ал сондықтан осындай бір қолдаушылық міне. Осы передачаның өзінде біз міне май айында өткіздік 50 жылдық мысалы үшін. Содан бері қарай бірде бір біздің мына состав пен балауса ансамблінің нелеріменен кездесіп бір осындай передача болады ғой деп те ойлап едік неден мысалы. Мәдени басқармасының өзінде де мысалы жылдың аяғында осы бізге ерекшелік жасайды ғой деп ойлап едік. Сондықтан осындай бір әттеген ай дейтін нәрселер қашанда болып тұрады негізі. Жақсы. Мына жерде мен енді бір затты айтқым келіп отыр. Ноу-хау. Бір құпиямен бөліскелі отырған сияқтысыз. Жолдастарыммен ол туралы айтқан жоқпын. Мен қаптап сұраған жоқ. Мен айтатын мәселе мынандай. Мен енді емес, маған дегенмен де үлкен көптің ойланып жүрген сол зат бүгін түнде шешімін таптым. Мынау неде қазір өмір өткен сайын эволюциялаған сайын әрине жаңағыдай әншілер де ақындар да музыкада өсу керек солай ғой так иә ақындар мысалы айтайық бұрында жақсы болды қазір жастарда бар әлі болады да шығар так енді музыка жағынан келгенде қазіргі музыкада кішкене мен көп заттарға былайынша разы емеспін өйткені мелодияларды плагиат дейді ана жерден мына жерден алған әсіресе орыстың мелодиясы соны нетеді де сөзін басады біздер секіріп билегенге мәз боламыз негізінде ол дұрыс емес мына неде мысалы айтайық мына ғылымда плагиат деген болады мен мына жоғары оқу орнында істеймін россиямен онда жаңағыдай мысалы диссертация или диплом беріп жазады ғой адам оны жазғанда плагиатты программа тексереді то есть бұрын 50 бет қазір 75% болмаса оны қабылдамайды ал мына музыкада ондай зат жоқ бірақ та болашақта мен дистанционный айтқан мына дистанционный зат деген ол жаңағы образованиеға кірді міне негізінде эпидемия кезінде сотқа да келді дистанционный болады мысалы айтайық медицина дистанционный көп заттар қазір солай жасалып жатыр көрмесіз ғой дәл сол сияқты заттар түбінде шығады мына музыкаға да то есть мына кісі мысалы музыка шығарды ма музыканы қояды программа робот тексеріп береді ол көшірілген бе қанша процент көшірілген бірінші процент болатын болса ол жарамайды деген сияқты ал қазір бізде ондай жоқ сондықтан сондай бір сапасы жоқ зат көп мен тікесін айтайын бірінші рет айтып отырмын осы затты мысалы осы қазақстан ақтөбеден береді ғой иә жоқ жақта адамдар нетіп соның сапа жағын көтерген істе дұрыс болар еді әрине оны имеет право существовать жасасын бірақ та дегенмен де мен біліп отырмын жолдасым айтамын анау орысша өлең несі ғой көшіріп алып отыр енді ол яғни ән сапалы болу үшін жалпы жүректен шығу керек қой қайталамау керек иә оны тексеретін жаңағыдай мемлекеттің программа мысалы нелеп мына робот тексереді де жіберу арнайы тексерістен өту керек сондай өтеу түбінде солай болады түбінде жақсы рахмет айтпақ жаңалығыңыз осы болды ғой иә бізге тамаша енді қымбатты көрермен біз сіздерді түсінеміз әрине аға апаларымызды көріп көңілдеріңіз қуанып бірленіп лебіздеріңізді білдіргілеріңіз келіп отыр десе де бізге жазбаша түрде жазып немесе 22-11-55 ұялы байланыс бойынша хабарласып өздеріңіздің лебіздеріңізді білдірсеңіздер болады WhatsApp желісіне аудио жазба немесе тікелей ұялы телефонға хабарласпауларыңызды сұраймыз себебі бізде бұл жақта алуға қоңырауды қабылдауға мүмкіндік болмайды ал енді менің сұрағым келіп отырғаны
тамшылар әні, бауырыңыз Ахмедияр ағайымыздың танымал 70-ші жылдары жазылды ғой, қателеспесем. Және де 2000 жылдардың басында АБК тобының орындауында өте қатты танымал болды. Әлі күнге дейін біраз жастың, біраз жанның есінде. Осы әнді бүгін біздің көрермендерімізді қуантып қояйыншы. Бүгін ағамыз бен апамыздың орындауында ести аласыздар. Енді кішігірім бұл ән туралы айта кетсеңіздер, тарихын. Менің жазғанда мен ресторанда ойнап жүрдім. Кеп фортепиано ойнап бір жігіт болды музыкалды. Сол ойнап тұрды. Оның керемет өнер көрсетті. Бірінші рет көрген жоқ. Соны аранжировка бойынша сабақтап ойнап кеттік. Оны өлең алғашқы осылай басталды. Енді өзім ойлаймын, бұл өлең көп ансамбльдер орындады. Аранжировкаларын жасады жақсы. Халыққа жақсы тарайды деп ойладым. Ахмедия біздің сол қаракөз ансамблінде жаңағы әскери өз міндетін атқарып келгеннен кейін 78 жылы бізбен бірге қаракөз жезкек ансамблімен гастрольде жүрді. Соңымызда бірге Совет 94-ші жылға дейін енді жалпы біз жезқазған өңірінде еңбек еттік. 94-95 жылдары біз Көкшетауға көшіп кеттік. Отбасылық жағдайымызға байланысты Ахмедия Астанаға келіп жұмыс орналасты. Жаңағы президент оркестрінде үлкен жақсы қызмет атқарды, композиторлық жақсы-жақсы әндері шықты. Оның ішінде әсіресе Есіл ағады әні, жаңа Музарт тобы, Отан деген көп әндері шықты. Өкінішке орай сол қайнымды біз 20-шы жылы мынау індеттің алып кетті ортамыздан. Иманды болсын дейміз. Иә. Біздің эфир уақыты да өз мәресіне жетті. Енді сіздермен жалпы сұхбаттасып отыра бергің ақ келеді десе де эфирдің шектеулі уақыты бар. Сіздерге алғыс білдіремін. Өз атымнан және ұжымымыздың атынан дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Шығармашылықтарыңыз өрлей берсін. Әрқашан біздің алдымызда ақылшы болып, сонда өздеріңіздің әндеріңізбен қуантып жүре беріңіздер дейміз. Қымбатты көрермен, біз сіздермен келесі аптаға дейін, келесі жұмаға дейін қоштасамыз. Алдағы демалыс күндеріңізге сәттілік тілейміз. Енді уәде еткеніміздей, Болат ағамыз бен Марапамыздан өздеріңізге тамшылар әнін қабыл алыңыздар. Altyazı M.K.